Жазылушылар, осындай сұрақ көп келді. Телефонмен қалай кіреді, телефонмен қалай жасайды, телефонмен жасауға бола ма деп, біз ол сұраққа жауап беріп кетеміз. Яғни, жалпы телефоныңызда Google Chrome деген браузер бар. Барлығында бар ол браузер, болмаса жүктеп алыңыздар, негізінде ол барлығы бар. Себебі Google компаниясы өзінің браузері бар, Chrome деген. Кіреміз, кіргеннен кейін жалпы бір сайтқа кіресіздер, оның мобильный, яғни қазіргі сайттар, өз сайттар екі түрде шығарылады. Біреу компьютерге, екіншісі телефонға. Яғни бізге компьютер ашылмау керек, бізге әдейі телефонмен кірсеңіз, Android жүйесімен кірген білет, оны телефонға, яғни арнай телефон ретінде шығарылады. Енді түсіне отқан боларсыздар. Мысалы, YouTube ашсаңызды, сіздер мобильный түрі ашылады, яғни телефонға арналған. Енді көрек, мысалы ретінде, енді бұның компьютер сайтымен қалай кіреді деген сұрақ туындау мүмкін. Кейбір сайттарда полная версия деген болу мүмкін, көбінде ол жоқ. Енді, мына көріп отырсыздар, оң жақ жоғарында үш нүкте бар, соны басамыз. Басқаннан кейін полная версия дегенге галочка қоямыз. Міне, болды. Галочка қойғаннан кейін өзгермейді. ВКонтакте сонда да қалып тұр. Мысалы ретінде ВКонтакте. Егер өзгермесе, сайтқа кіреміз, мына сайтта нүкте және әріпті өшіреміз. Нүктені өшірдім, әріпті өшірдім, болды. Енді компьютер сайтына кіре аламыз. Жалпы неге компьютер сайтымен кіру керек? Жалпы кейбіреулері неге компьютер сұрайды? Себебі ол мобильный трафикте болмауы мүмкін, яғни мобильный түрде болмауы мүмкін. Сайттың өздері ұмытып кеткен болуы мүмкін, немесе алдағы уақытта шығаруы мүмкін. Сондықтан амал жоқ, компьютердің сайтымен кіруге тура келеді. Яғни полная версия галочка қоямыз, өзгермесе сайтты өшіреміз. Ал YouTube-та полная версия десеңіз, ол автомат түрде өзгеріп кетеді қана. Қарап отырсыздар, YouTube бірден өзгеріп кетті. Мысалы ретінде басқа сайттарды көруге болады. Яғни мен полная версия дедім, бірден өзгеріп кетті. Егер өшірілмесе, .m-ді өшіресіздер, немесе басқа болса, яғни соны өшіресіздер. Жалпы, тағы да мен сіздерге бір қосып жіберейін. Егер бір сұрақтарыңыз болса, қоймастан бұрын мына поискке басасыздар. Поискке басқаннан кейін өз бір сөзді жазсаңыз жеткілікті. Мысалы, бір компьютер туралы сұрағыңыз болса, компьютер дейсіздер, немесе бір керекті сұрағыңыз болса, бірақ сөз жазсаңыз, сізге мына біздің каналда сол видеоны тауып береді. Егер ол видео болмаса, біліп жүремінге сұрақ қойыңыздар. Міндеттерде ол видео шығаруға тырысамыз. Жалпы тағы да достар, бұл өте оңай, енді білесіздер. Жалпы тағы да бір сайтты тексеріп көрейік қызық үшін. Міне, атақты сайт Яндекс. Қазір мобильный түрі ашылып тұр, себебі біліп тұр. Оны үш нүктеден басамыз, полная версияны басамыз. Міне, Яндекс автомат түрде компьютер сайтын ашты. Достар, біліп жүремінге жазыламыз, достар. Достар, лайк басамыз. Видеоның астында біздің интернет дүкеніміз бар. Интернет дүкеніміз өте сапалы товарлары бар. Әр товарға кепілдік беріледі. Товарлардың келу шамасы 7 күн, 3 күн, кейбіреу 5 күннен кейін келеді. Бірақ товарлар Ресей елінен келеді, достар. Достар, сілтемесі видеоның астында интернет дүкенімізге жазыламыз, достар. Товарлар қараймыз, достарыңызға айтамыз, туысқандарымызға айтамыз. Сау болыңыздар.